Қайырлы күн достар, менің аты жөнім Әсем Бұхай, мен бала тәрбиесі жөніндегі маманмын. Жалпы бүгін мен бір оймен бөліскім келіп тұр. Жалпы адам өмірінде неше түрлі қиыншылықтар кездеседі, әртүрлі небір түрлі қиыншылықтар бар. Сол қиыншылықтарға қарамастан өзіңіздің арман мақсатыңыз, миссияңыз болса, сол жолға бара жатқан кезде жәнегі кедергілер сізге керісінше әсте өзіңіздің арманыңызды кішкентайдан бір-екі қадамнан жасап отырсаңыз, назарыңыздың бәрі 80% осы өзіңіздің миссияңызда болатын болса, осы кішкентай кедергілер сіздің өміріңізде мүмкіндікке айналады. Және де тіптен жаңа мүмкіндіктер ашыла бастайды. Сізді дана қылып, сол мақсатта жетуіңізге жол ашылады. Тағы бір инсайтым, жалпы адамды адам қылып тұрған рух дедім, бізді біз қылып тұрған рухымыз. Жалпы адамға Алла тағала мына әлемді бағындырып қойды. Соның ішінде материя дегеніміз жәнегі көзге көрінетін нәрселер, материалның бәрін бізге бағындырып қойды. Және де біздің рухымызға тіпті денемізді бағындырып қойды. Біз денемізді өзіміз басқара аламыз. Бізге сана берді, түйсік берді. Сана бергеннен біз санамыз басқарғаннан біз ести аламыз, жүре аламыз, дәм сезіне аламыз деген сияқты, ойлай аламыз. Бізге сана мен рух берген екен. Ал жануарларда сана жоқ. Жалпы осы бізге рухты бергеннен кейін біз осы рухымызды азықтандырып, өзімізді тыңдауды, осы жанымызды тыңдау, нағыз біздің меніміз осы біздің рухымыз екен, жанымыз екен. Сондықтан жанымызды тыңдап, бір материя үшін жаныңызды жараламаңыз, рухыңызды қинамаңыз. Осы жаныңызды, рухыңызды тыңдап, оған қамқоршы болып, оны сезініп сөйтсеңіз, тәкаппар болмай, керісінше өзіңді өзгелерден кем санамай, өзіңді өзгелерден жоғары санамай, бәрін бірдей көріп, адамдардың бәріне, біз бәріміз мына өмірде бірдейміз, тең дәрежедеміз, бәрімізге бірдей мүмкіншілік берді Алла тағала. Сондықтан біз мына өмірде көбірек сауап жасап, жақсылықтар жасайтын болсақ, біздің рухымыз тынышталады, біздің денеміз өле чіріп кетеді, сүйек болады, одан кейін мүлдем жоқ болады. Секілді біздің рухымыз мәңгілік қалады. Мысалы, Қасым Қайсенов танымал адамдарда аты қалады, рухы мәңгілік қалады, жақсы адам еді деп. Біз осы жолда жұмыс жасауымыз керек. Атыңыз қалатындай қалмаса да, бір жақсы адам еді дейтіндей қылып өмір сүруіміз керек. Ең бастысы жүрек сонда ғана тынышталады. Ал сіз материяның артынан қуалап жүрсеңіз, оның түбіне жетпейсіз, бәрібір жаныңыз тыныштық таппайды екен. Жалпы келесі сабақта арманды қалай мақсатқа айналдырамыз, сол жайында айтатын боламын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыз. Рахмет.